Бүгінгі әңгіме өткен жылдардың тарихынан сыр шертіп, ғасырлар ағымының куәсі болған Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы туралы болмақ. 78 жылдық тарихы бар бұл ғимаратқа тіл бітсе, айтар көп болары сөзсіз. Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейі 1976 жылдар аралығында архитектор сәулетші Кузнецов пен Наумованың жобасы бойынша салынған. Жалпы музей 1935 жылы ашылған Тарас Шевченко атындағы Қазақ көркем сурет галереясының жинағымен республикалық қолданбалы өнер музейі негізінде құрылған. Көрермендер үшін 1976 жылы 16 қыркүйекте ашылады. Жалпы музейге 1984 жылы Қазақстанның халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің есімі беріледі. Үш қабаттан тұратын ғимарат 8000 шаршы метрде жерді алып жатыр. 14 залы бар. Келушілер алдымен қолданбалы өнер залына кіріп, қолөнер шеберлерінің туындыларымен танысады. Сондай-ақ мұражайда Қазақстан бейнелеу өнеріне Әбілхан Қастеевтің жеке туындыларына арналған залдар бар. Олардың барлығы табиғи жарықпен қамтамасыз етілген. Мұражай қорында сақталған жәдігерлердің саны 23 мыңға жуықтап қалады. Бір-екі жылдың көлемі болды, үлкен құрылыстан өтті музей. Келушілер үшін қазір кезде жоғарыда айтып кеткендей сандық қолданбалы өнеріміз жаңа жағынан реконструкциядан өтіп, жаңаша көзқараспен көрермендер үшін салынды. Келушілерін үшін әрқашанда бізде музей ашық есі келемдеушілер. Енді әрине адам демалатын күні келеді ғой. 1984 жылы мұражайға Әбілхан Қастеевтің есімі беріліп, 2005 жылдың қаңтарында мұражай ауласына Қазақтың бір туар суретшісінің ескерткіші орнатылды. Сонымен қатар бұл мұражай ЮНЕСКО жанындағы беделді халықаралық музейлер қауымдастығының мүшесі болып табылады. Бақытжан Қашев, Рашид Чекіралиев, Клуб Оян, Алматы.